Ал АКШ-тағы тәуелсіздік күні мерекесі биыл жаппай оқатумен есте қалатын болады. Бір күнде елдің 13 штатында 16 рет бейберекет оқ жаудыру оқиғасы тіркеліп, 15 адам қайтыс болды. 100-ге жуық бейбіт тұрғын жараланды. Вашингтоннан меншікті тілшіміз Нұрбек Бекен тарқатып айтсын. Вашингтонда 9 адамға оқ тиіп, түрлі жарақат алды. Полицияның мәліметі бойынша қара түсті джиптен белгісіз біреулер бейбіт тұрғындарға оқ жаудырған. Күдіктілер ұсталған жоқ. Сондықтан тәртіп сақшылары халықтан қандай да бір ақпарат білсе, хабарласуын өтініп, көмек сұрады. Біздің ауданның бірнеше тұрғыны 4-ші шілде күнін тойлау кезінде көшеде қара түсті жол талғамайтын көлік кілт тоқтап оқ жаудырып кеткен. Артынша оқиға орнынан тез із жасырған. Салдарынан 9 адам жарақаттанды. Оның ішінде ең кішкентай 9 жастағы бала. АКШ-тың басты мерекесінде Вашингтон қаласында ғана емес, бірнеше штатта жаппай оқ ату оқиғасы тіркелді. Луизиана, Филадельфия, Балтимор, Техас, Флорида және Чикагода болған бейберекет атыстан 100-ге жуық бейбіт тұрғын жараланып, 15 адам көз жұмды. Бір күн бұрын АКШ президенті Джо Байден халықты құттықтаған сөзінде де негізгі басымдықты қару жарақпен жасалатын зорлық-зомбылықтың жиілеп кеткеніне арнады. Ақ үй басшысы суық қарумен жасалатын қылмысты эпидемия деп атап, Конгресс қатаң заң қабылдау керек деп мәлімдеді. Конгресс балалар мен мұғалімдерді қорғау үшін қару-жарақ қауіпсіздігі туралы заңды тездетіп қабылдауы керек. Айтпақшы, мұғалімдерді қаруландыру бұл мәселені шешпейді. Қару-жарақпен жасалатын қылмысты тіркейтін арнайы порталдың мәліметі бойынша 2020 жыл АКШ үшін ең нашар көрсеткішпен тарихта қалмақ. Жыл басынан бері 350 жаппай оқ жаудыру оқиғасы тіркелді. Бұл 5 жылғы көрсеткіштен 2 есе көп. CNN-нің талдауы бойынша жылдың басқа уақыттарына қарағанда жаз мезгілінде жаппай оқ ату көп болады екен. Нұрбек Бекен, Хабар агенттігі, Вашингтоннан.